армысыздар, бүгінгі кездесуіміздің қонақтары, оқырмандар, өздеріңізге белгілі 31 мамыр саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Осыған орай біздің кітапханамыз Қарағанды мемлекеттік Евгений Бөкетов атындағы тұлғатану ғылыми зерттеу орталығы, Жезқазған қаласының орталықтандырылған кітапхана жүйесі, Жезқазған қаласының археологиялық тарихи музейі, Жезқазған қаласының мемлекеттік архиві барлығы бірлесіп, бүгін осы саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне орай тарих шындығы, оқиғалар, тағдырлар атты кездесіп отырмыз. Яғни өздеріңіз білесіздер, 20 ғасырдағы саяси қуғын сүргін мыңдаған жазықсыз адамдардың қаншама оқиғалардың куәсі. Осы тұрғыда бүгін біз әңгіме өрбітпекпіз. Бүгін бізде қонақта алаштану ғалымы Евгений Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің тұлғатану ғылыми зерттеу орталығының директоры Бисембекова Нұрсахан Ахметқызы. Сізге енді осы бүгінгі мынау кездесуімізге байланысты осы саяси қуғын сүргін құрбандары, яғни Қазақстандағы саяси репрессиясы, осы туралы оқиғалар туралы өзіңіз көптеген еңбектер шығарып жатсыздар. Енді осы туралы сіз өз ойыңызды, пікіріңізді ортаға салсаңыз. Саламатсыздар ма, құрметті дөңгелек үстелге қатысушы қызметкерлер, кітапхана қызметкерлері, музей қызметкерлері. Енді шындығында да біздің тарихымызда бір үлкен аттаңдақ бет болып келген кешегі тәуелсіздікке дейін ол саяси қуғын сүргін деп аталады. Ал шындығында саяси қуғын сүргіннің өзін қазіргі кезде тарихшылар айтып жатыр. Оның бірнеше бағыттары бар екен. Репрессия, геноцид, этноцид деген үш тұрғыдан қарау керек екен. Осы үш қырғынның да үшеуінде қазақ халқы, оның ішінде алаш зиялылары зардап шеккен екен. Алаш зиялыларының зардап, үкіметтің қудалауы алаш зиялыларының. Оның бірнеше объективтік алғышарттары болған. Ол немене? Бірінші, Совет үкіметі орнағаннан кейін 1917 жылдан 37 жылдың арасында бірнеше әлеуметтік экономикалық іс-шаралар жүргізген. Соның бірі ауқатты байларды кулак ретінде, тар ретінде тәркілеу 28 жылы, онан кейін жаппай ұжымдастыру және тез арада индустриализация саясатын өткізу. Төртіншісі, мәдени революция сауатсыздықты жою. Міне осы жоспардың көрсетілген стратегиялық большевиктердің жоспарының іске асуында қандай қателіктер жіберді. Алаш зиялылары біріншіден тәркілеуге қарсы болды. Қазақ даласындағы, яғни ірі байлардың тәркілеуіне қарсы болды. Оларды тәрбиелеу арқылы кеңес үкіметіне жұмыс жасату керек деп. Міне осы үшін де олар қудаланды. Екінші, жаппай ұжымдастыру дегеніміз не? Яғни шаруалардың жаңа малын түгел орталыққа алып, оларды колхоздастыру. Міне осыған қарсы болды. Бұны да түсіндіріп, үгіт насихат жұмысы арқылы түсіндірмесе, үкіметтің, кеңес үкіметінің алғашқы жылдарда өзінің саясаты не еді? Саясаты алдымен шаруаларға жер бөліп беру, жұмысшыларға фабрика мен зауыттарды беру керек десе, енді керісінше бұлардың барлығын қайтадан тартып алып орталыққа салғаны қала оны түсінбеді. Міне сондықтан да жаппай ұжымдастырудың өзін жайлап, яғни ұсақ-ұсақ фермерлік шаруалықтар негізінде, кооперативтер негізінде насихаттауды ұсынғаны үшін қазақ зиялылары қудаланды. Үшінші қудаланудың себебі бұл тез арадағы индустриализация дегенге қарсы болды. Тез арада индустриализация жасалмайды, оған Қазақстанда яғни кадрлар жоқ, пролетариат жоқ. Сондықтан негізгі индустриализацияның мынандай бағытын ұсынды. Яғни қай жерде шикізат көзі бар, мысалы көмірі бар жерге көмір шығаратын, кәсіпорындарды салу, темірі көп жерлерге темір шығаратын кәсіпорындарды салу деген сияқты ұсыныстарды жасаған үшін оларды қазақ ұлтшылдығы деген айыппен тағылды. Жалпы осы қудалаудың кезінде бірнеше айыптың түрлері болған екен. Қазақ ұлтшылдығы. Қазақ ұлтшылдығы не? Қазақ ұлтшылдығы дегеніміз бұл
қазақтың мемлекетін жаңа тәуелсіз мемлекет болуын, өзінің тілі болуын, өзінің діні болуын ұсынған дүние үшін. Ал енді француздың социологтары былай деген екен, егер де сырттан келген келімсектердің үлестік салмағы пайызы 17%-дан асқан болса, оның артында олардың ділі мен тілі сол жерде үстем болады да, жергілікті халық өзін кем сезіне бастайды деп. Ал біздің тарихымызға келсек, совет үкіметінің кезінде, алғашқы кезінде бұл примерно 37%-дей болса, совет үкіметі орнағаннан кейін 20-шылдарға 47.7% басқа ұлт өкілдерінің үлестік салмағы болды. Олай болса басқа келімсектер дейміз, иә, біз оны келімсектердің Қазақстанға келуінің үлестік салмағы осынша болса, олардың тілі, олардың діні қалай болды, үстем болды деген сөз. Міне осындай жағдайда қазақ зиялылары өзін қалай сезіну керек еді. Міне осы тұрғыдан да қудалаудың болғаны бір. Енді қараңыз, жаңа 20-шы жылдардағы тәркілеудің, сосын 20-шы жылдардағы индустриализацияға қарсы ұсынған қазақ зиялыларының ұсынған саясатын мойындамаудың нәтижесі неге келді? Әсіресе жаппай ұйымдастырудың. Ол 31-32 жылға аштыққа келді. Міне сондықтан да ендігі қазақ зиялыларының жаңағы Жапония тыңшылары, түрікшілдер, немесе жаңағы оппортунистер деген айыппенен тағып ұстап, бұлардың барлығын бірден ату жазасына берген жоқ, әрине жер аударды, яғни үй қамақта ұстап отырды. Сөйтіп саяси репрессияның тууы бұл совет үкіметі орнаған күннен бастап айтты дейді. Мұстафа Шоқайұлы былай депті: 17-ші жылы совет үкіметі Қазақстанға келген кезден бастап пролетариаты жоқ Қазақстанда пролетариат диктатурасын орнатты дейді. А ол не дейді? Ол орыстардың диктатурасы дейді. Орыстардың келуі ұлы орыс шовинизмін тудырды. Оның өзі мына сөзден көруге болады дейді. Егер кезінде орыстың, ресейдің губернаторлар Қазақстандағы, яғни қазақ халқына істеген саясатын совет үкіметі енді орыс пролетариаты деген желеуменен жүргізді. Оның ішінде жаңағы жергіліктендіру деген саясат ұстады дейді. Оны қалай түсіндіреміз? Немесе қазақтандыру саясаты. Басқа ұлт өкілдеріне қазақтың тілінде сөйлетіп, оларға жоғарғы дәрежеде ақшаны беріп, міне біз қазақтандырып жатырмыз деп. Ал қазақтың оқуына, білім алуына мүмкіншілік бірден жасалған жоқ дейді. Міне сондықтан да совет үкіметінің орнатудың тұтас үш саясаты, қайталап айтамын, бұл ұжымдастыру, индустриализация, мәдени революция үш бағыттың нәтижесінде қазақ зиялыларының өзінің көзқарасы болғаны үшін олар қудаланды, саяси репрессияға ұшырады. Ең бірінші саяси репрессияға ұшыраудың басты себебі міне осында. Үкіметті қалай орнату керек? Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Осы жылдары тек қана жаңағы айтып өткен тұлғалар өздері ғана жаза тартып кеткен жоқ, олардың отбасылары, олардың туған туыстары да қоса зардап шекті. Мінекей сол, енді өзіңіз қосып кетсеңіз, мысалы біздің осы жергілікті биыл енді қоғам қайраткері Нығымет Нұрмақовтың 125 жылдығы, сол туралы өзіңізде үлкен қазір зерттеу жұмысын жүргізіп жатсыз. Мынау Әлихан Бөкейхан туралы керемет, мінекей барлық осы тұлғаларды зерттеуде үлкен еңбек етіп жатырсыз. Енді осы біздің мынау қазіргі айтатын мынау Қарағанды өңірінде лагерлердің пайда болуы. Енді осы лагерлердің пайда болуы біздің әсіресе мына Қарағандыда Карлаг, Степлаг деген сияқты, иә. Енді біз қазір осы Карлаг, Степлаг туралы әңгімемізді әрі қарата жалғастырып, содан кейін тұлғалар жайында тоқталып кетсек. Олай болатын болса, келесі сөз кезегін осы Евния Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің тарихшы ғалымы, доцент, тұлғатану ғылыми зерттеу орталығында ғылыми қызметкері, аға қызметкері Шотбақова Ләззат Қасымқызы, сәлематсыз ба? Енді сөз кезегі өзіңізге осы біздің мынау Карлаг лагер туралы өз ойыңызды айтып кетсеңіз. Орыс тілінде айта болады. Орыс тілінде де айта беруіңізге де болады.
Саламатсыздарма, барлықтарыңызға сәлем берем. Кішкене кешігіп кірдім, өйткені бізде мынау мемлекеттік аттестаттау комиссия болып жатыр, диплом қорғап жатыр, балаларымыз қонақтығып сізге келдім. Өте қуаныштымын, бәріңізді көріп отырғаным өте қуаныштымын. Осындай түрде енді цифровизация дейміз ғой, осындай түрде қарым қатынастарымызды жалғастыратын болдық. Бұдан да бір күні құдай қаласа шығармыз, өзімізді көріп дегендей қатар отырып мәселелерді талқылап дегендей. Ал енді бүгін осындай форматта болып жатыр. Шақырғаныңызға рахмет. Енді мынау қарлас туралы білеміз ғой, өйткені қарлас дегеніміз сол мынау біздің қарғасыжерге теңізге орналасқан. Сол қарлас туралы айтатын болсақ, менің айтар сөзім жетірі біріншіден мынау қарлас туралы кішкене мәліметтер, ал екіншісі жылы қарлас истории судьбы жобаға қатысқан болатынмын. Сонда мынау қарластағы бар архивтік материалдармен жұмыс жасадым, соған кішкене қолым жетті. Сонымен бірге мынау сол жобаның арқасында Ақмолаға барып сол мемлекеттік архивке жұмыс жасадым. Сол архивтік деректерге үзілісті мәліметтерді келтірсем, солай жасаймын дегенмін. Енді мынау қарлаққа келетін болсақ, қарлақ мынау 1931 жылы 1990-да ұйымдастырылған. Лагердің орталығы мынау Қарағанды қаласынан 45 шақырым жерде Долинка селосында орналасқан, оны білеміз. Онымен бірге жаңағыда сіздің айтып кеткеніңіз степлар, стептанлар, Алжир сияқты сондай концлагерлер ашылған біздің орталық Қазақстан территориясында. Бұдан нәтиже сонымен бірге осы филиалдарда былай айтсам, айта берем ба? Аха, естілді. Осы лагерге енді ең үлкені қарлас деп отырмыз ғой. Сол лагерлерде кім болды? Оны да былай білеміз, айтып кетейін. Оған мынау біздің қазақ жерімізден бай деп санаған адамдарды соған қуғалаған. Сонымен бірге басқа жерлерден, біздің ксро еліміздің басқа жерлерден басқа ұлттар, оның ішінде кәріптер, немістер, поляктар, шешендер, қырым татарлар, бектер, тағы да басқа ұлттың өкілдері болатын. Қазақстанға арнайы жер аударғандар ішінде орыстар да аз болған емес. Сонымен бірге мына Өзбекстан, Қырғызстан, батыс және шығыс Сібір өңірінен орналастырған кісілер келген. Мысалы мынау архивтердің деректеріне қарасақ, 1946 жылғы қазан айында мәліметтер бойынша мынау бізде 2,5 мыңнан астам адам болған екен, аударылған екен біздің жерімізге. Оның 668674-ті еркек, 829084-ті әйел болған. Сөз әйел саны үлкенде көбірек еркектер қарағанда. Олар ауыр қасиетті бастан кесті, бәрін оны біз білеміз. Енді олар не қандай жұмыс жасады, менен қандай жұмыс жасады, менен қандай өмір сүрді деген сұраққа келетін болса, бұнда былай. Бұнда мен бұл сұраққа жауап беру үшін мен мынау неге көшейін архивтік құжаттарына, деректеріне. Мынау 1171 фондта Қарлаққа қатысты қызықты мәліметтер бар, содан бір кішкене үзінділерді айтып берейін сіздерге. Сонымен основные направления совхоз лагерь. Енді мынау Қарлақтың жерінде совхоз лагерь ұйымдастырылған. Сол совхоз лагердің ең негізгі бағыттары животноводство кезінде дейді. И вот интересная справка. Осенью 1931 года сюда было доставлено 25 тысяч голов крупного рогатого скота,
19 000 голов овец, которые были отобраны у местного населения. По посеву зерновых и огородничества было отведено 11 200 гектаров. Божьи бескотину сказали, крестьяне кулаки, собственно, алдарылган басқа ұлттың өкілдері, рабочий день длился 15 часов в среднем дейді. Сол совхоздың аты гигант, ең қызығы совхоз гигант жылда на ВДНХ-да болатын көрмелерге қатысып, сонда справки дальше пишут, результаты работы совхоз лагеря были потрясающие дейді. В 1940 году совхоз гигант получил 15 900 тонн картофеля и овощей, а в следующем, в 41-м году, уже 40 384 тонн картофеля. Соның бәрі, сосын, біздің қыстыры еліміздің әр аймағына әр дене еліген болатын. Совхоз ежегодно досрочно выполнял государственное задание по продаже государственного хлеба и обеспечивал необходимым количеством хлеба и овощей. И еще бір айтты кетін, қызықтырмен, онасен. Самый крупный отдел в Карлаге был отдел земледелия. И здесь я хотела бы вот еще о чем сказать. Значит, в 1932 году в сельском хозяйстве совхоза «Веган» было занято почти 8 500 заключенных. На производстве предметов ширпотреба 1000 заключенных. Естественно, что в совхозе гиганты проводили широкие опытно-исследовательские работы по различным направлениям сельского хозяйства. Біз бәріміз білеміз, Карлагта біздің еліміздің жерлерінен аударған мықты-мықты ғалымдар отыратын болғанына, мәдени қайраткерлер. Ғалымдардың атын айтап кетсек, оның ішінде белгілі мынау Ланина, который вывел новую породу коровы, корова белоголовая, это казахстанская порода коров считается. Она была очень плодовитая, очень сильная такая, казахская белоголовая я. Солышин Ланина, она сидела в Карлаге, была заключенной и в то самое время получила сталинское зрение. Вот такие вот странные очень происходили вещи в Советском Союзе, в соцсети. Что интересно, именно в Карлаге проводились одни из первых в Центральном Казахстане наблюдения за погодой. И вот в 1943 году даже был выпущен климатический справочник впервые в вот нашем регионе, в Долинке, объемом 37 страниц, в котором было полностью описано, какая погода бывает и какой климат в Центральном Казахстане. Если говорить, лагерь просуществовал до 1959 года. Ел тоже жил Карлагта Тарапканда, он да стоял в ешкім қалмаған, то есть саяси құрғын болғандардан ешкім болған жоқ. Ал содан кейін Карлаг өзі жай жерінде қылмыскерлердің тірмесі ретінде енді қалыптасып қалды. И еще что хочу сказать, когда Карлаг был закрыт, многие из тех, кто сидел в Карлаге, особенно деятели науки, культуры, им не разрешили многим возвращаться на свои места проживания, и он находится на одном Харанте, правда, то есть мы должны Харанте, а голым на одни из них, где мы поставили, что туда все эти дома, где мы должны работать. Рахмет. Жақсы, ләзет қасымызды рахмет. Енді біз келесі сөз кезегін бермей тұрып, бізде мінекей оқырмандардан, қонақтардан сұрақтар келіп жатыр екен Нұрсахан Ахметіне. Сізге мынандай сұрақ. Саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған соңғы қандай зерттеу шықты дейді кітап, жаңа кітаптар. Енді бір нәрсені айтайын, осы аштыққа байланысты фундаментальный кітаптарды жазып жүрген бұл Талас Омарбековтің еңбегін айтуға болады. 20-шы ғасырдың басындағы Қазақстан тарихының өзекті мәселесі деп. Сол кітаптың өзінде, бұл кітаптың ішінде мынау Қарағанды облысында мен жалпы Қазақстан бойынша аштыққа ұшыраған, атылған адамдардың архивтік материалдары берілген. Неге мен бұл кітапқа тоқталып отырмын? Өйткені бұл кітаптың методологиялық жағынан жазуы, тарихнамалық талдауы, деректнамалық талдауы өте құнды кітаптардың бірі. Екінші, Елдос Тоқтарбай деген жас ғалым зерттеуші жазып жүр.
бұл түрмеден келген қаттар деп, соны жаңа магистерский диссертациясын жазған. Яғни түрмеде отырған азаматтардың жаңағы алаш зиялыларының қаттарының жазған. Ол бұрын зерттелмеген тарихи деректер ғой. Соның ішінде оларға көрсетіліп атқан қорлықтың, оларға жасалып атқан адам төзбейтін қорлықтардың барлығын. Бірақ сондай қорлықтатыр олардың рухының керемет жоғары болғандығы туралы осы бір жақсы кітап шығып жатыр. Және Тұрсын Жұртбайдың әрине алашқа арналған «Боль моя, радость моя» деген, яғни үлкен енді бір мың беттік кітабы шығар. Сол кітап соңғы кездегі жаңа шыққан кітаптардың бірі. Яғни аты орысша болып тұрғанменен оның ішінде қазақша жазылғандар да бар, екі томдық. Ана яғни Тұрсын Жұртбайдың кітабы. Кітаптарды бағалағанда былай деп бағалау керек. Тарихи деректе талдау жасайтын, тарихнамалық талдау жасайтын кітаптар ғана құнды болып есептеледі. Ал кейбір жағдайда аксиомаларды қайталай берген кітаптар ол құнды емес, ол ғылыми танымал кітаптар. Міне осы екі құнды кітаптарды айтар едім. Әрине Қойгелді ағамыздың кітаптары да алашқа байланысты екі томдық кітабы, соның ішінде аштық туралы керемет дүниелер айтылып жатыр. Оқуға бола ма? Аха. Мен мынау Нұрсұлтан Ахметовтің айтқанына қосылып, мынау Орталық Қазақстанның ғалымдарында айтып кеткім келеді. Бұнда ерекше мынау Бекетай Мағабекович Шаймұхановтың атын айтқым келеді, өйткені ол былай айтқанда осы біздің Орталық Қазақстан бірінші болып солай да айтуға болатын шығар, иә Нұрсұлтан Ахметов? Осы тақырып бойынша жұмыс жасаған, ал қазіргі таңда оның жолын күрістегендей оның қызы Сәулебектайна Шаймұхановна қызықты мақалаларды, кітаптарды жазып жүр. Солардың кітаптарының негізінде көбінесе мына архивтік құжаттар, архивтік материалдар қолданған олжақ тұрыпты деп ойлаймын. Аға, рахмет. Жақсы, рахмет. Ендігі әрі қарата өзіміз жалғастырайық. Келесі сөз кезегін Жезқазған қаласын орталықтандырған кітапхана жүйесінің директоры Ғалия Өмірзаққызы Түгелбаева. Біз қазір енді осы Степлаг далалы аймақтағы лагер деп тақырып алған болатынбыз. Енді осы кітапхана, осы Степлаг тарихнама кітапханалық жоба басталған екен. Сонымен бірге Раушан Оңқонысқызы Қаппарова осы Жезқазған тарихи археологиялық музейінің директоры. Сонымен бірге Қабыл Жантілдәұлы тарих ғылымдарының магистрі, Жезқазған тарихи археологиялық музейінің қызметкері. Дәметкен Қаржанқызы Орынбасарова Жезқазған қаласының мемлекеттік архивінің директоры. Қазір біз осы кісілерге сөз кезегін береміз. Ғалия Өмірзаққызы, өзіңіз саламатсыз, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Саламатсыздар ма, әріптестер. Бүгінгі мына саяси және аша қуғын сүргін ашаршы құрбандарын еске алу күніне арналған келіншілерге қатысушылар, қатысушы қонақтар, кітапханашылар. Яғни біздің бүгінгі келеншілерге алынған тақырыбымыз Жезқазған қаласы бойынша Степлаг тарихнама атты туралы кішкене мағлұмат беру сіздерге. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласына негізделген туған жер бағдарламасы аясында Жезқазған кітапханасында өлке тарихын танып білу және жас ұрпақтың туған өлкенің тарихы мен мәдениетін тануға деген қызығушылығын таныту мақсатында киелі кендір жобасы жұмыс атқарылды. Осы жобаның аясында Кулак жүйесіне қарасты Степлаг халық жауларына арналған ерекше лагерь, яғни 1940 жылы өзеннің жақында бұрынғы лагерьдің орнының ішінде ірі НСВ лагерінің тарихы туралы оқырмандарға насихаттау мақсатында Степлаг тарихнама атты Жез библиотека кесек кітапхана вебсайтында блог ашылды. Өздеріңіз білесіздер, 1947 жылы номер 4-ші ерекше лагерь немесе Степлаг деп аталған лагерь осы Жезқазған төңірегінде орын тепкен болатын. Степлагтың басты міндеті Жезқазған, қазіргі жұмыс істеп тұрған Жезқазған мыс комбинатын тез арада салып тұру болатын. Лагерь үш негізгі бөлімшеден тұрды. Олар Кеңгір, Жезқазған және Қарсақбай бөлімшесі. Өлке тану тарих халық аманаты. Сол аманатты ұрпақтан ұрпаққа жеткізу мақсатында
кітапхана сайты пайдаланушылар үшін степлаг лагерь туралы құжаттарды жинақтау мен сақтаудың енді ақпараттық жүйесі өлкетану ақпараттарын насихаттау және оның сақталуын қамтамасыз ету жұмыстарын яғни толық мәтінді деректер қорын қалыптастыруда осы біздің кітапханашылар үлкен жұмыс атқаруда. Атап айтар болсақ, оцифровкалар яғни сандық жүйеге көшіру жұмыстары жүргізіліп, степлаг, карлаг жайында екі кітапты тарихтың докторы Шаймұханованың карлаг кітабы 1997 жылы Алматы қаласына шыққан және өзіміздің жерлесіміз Аланияз бен Маймушинаның жазуымен шыққан «Непрогенновение» нағыз бестселлері. Кітап 2000-ші Алматы қаласы Фонд 21 үйлер баспасынан шыққан кітап цифрланып, авторлық келісімшарт жасалған соң блогқа жүктеледі. Халқымыздың рухани жан тынысы жаңарған кезде әр аймақ өзінің тарихи шежіресін кейінгі ұрпаққа мұра ету қамына кіріскен кезде кітапханаларда уақыт көшімен қалмай үлесе отырып өзінің қомақты үлесін қосуда. Файнредер бағдарламасымен степлаг туралы мерзімді басылым беттеріне жарық көрген мақалаларды жинақтап 15 шақты құжаттарды блогқа жүктелді және осы әрі қарай да жалғасын табуда. Алдағы уақытта Жезқазған тарихи археологиялық музей қорындағы экспонаттары және Жезқазған қаласының мемлекеттік архивінің қорындағы сирек көшірмелермен толықтыру жұмыстары жоспарланды. Енді осы елбасы іс-шараны кітапханашылар елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа ұлт тарихы өзге тарихтан бастау алады. Бүкіл адамзаттық құндылықтарды, ұлттық құндылықтар тарихында өлке тарихы сол құндылықтардың бастаушылығы деп айтқан болатын. Әрине, біз осы кандидатты, осы сөзді назарға алып, қазір өзіміздің осы Жезқазған қаласының жанынан ашылған осы степлаг лагерін әрі қарай осы тарихи мағлұматтарды жинақтау үстінде және сандық көшудеміз. Жезқазғандағы степлаг лагері болашақта атақты карлаг секілді тарихи мұражайға айналуы мүмкін. Өткен ғасырдың 20-ші жылдары жазықсыздар отырған атақтының іргетасы мен қабырғалары сақталған. Ғалымдар, музей қызметкерлері жергілікті қаржы бөлінсе, бұл жердің туристік мекенге айналатынына сеніміміз мол деп айтып отыр. Осы іс-шараға осы біздің кітапханашылардың да алдағы уақытта қосар үлесі мол болады деген сенімдемін. Әрі қарай әріптестерін жалғастырады актив музей қызметкерлері. Ендеше осы жаңағы сіз айтып өткендей степлаг лагерінің тарихымен өзінің зерттеулерімен бөлісемін деп отырған Ғабдол Жәнділдәұлын, яғни қосылды ма екен, саламатсыз ба? Қосылмады ғой деймін, да? Осы. Ауыз қосылды ау деймін, ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Құрметті әріптестер, құрметті Нұрсахан апай, қош келдіңіздер. Бүгінгі мынау үлкен дөңгелек столымызға көтеріп отырған үлкен мәселелер бізді әрине тарихшыларды толғандыратыны анық, оның ішінде мынау мәдениет ғылым қызметкерлері бар. Енді қазақ халқының тарихында ең ақтаңдаққа толы бұл 20-шы ғасырдың 30-шы 50-шы жылдары, яғни қаншама ашаршылық болды, қуғын сүргін болды. Соның ішінде біздің мынау ұлытау Жезқазған өңіріндегі өлке тарихында ақтаңдақ болатын бұл степлаг тарихы. Енді жаңа әріптесіміз айтып өткенде осы биылдан бастап қолға алынған бір үлкен шаруа бұл өзіміздің жерімізде орналасқан дала лагері дейміз, немесе ресми аты степлаг. Осы степлагтың орнында мұражай, аспан астындағы мұражай ашу жоспарлануда. Ол мұражайдың жан жақты ақпаратын менің басшым Раушан Оңғонысына сөз кезегі берілгендік болып өзі толықтырады. Мен тек қана степлагтың тарихы жайында қысқаша қолымдағы бар мәліметтермен
сіздерді таныстырмақпын. Сіздер өздеріңіз жақсы білетінде 1940 жылы Қарт-Кеңгір өзенінің жағасына КСРО ішкі істер министрлігіне аса ірі жезқазған лагері құрылған болатын. Большевиктер партиясы орталық комитетінің шешімімен жезқазған комбинаты мен жезқазған қаласының құрылысы КСРО ішкі істер министрлігінің және лагерлер бас басқармасының, яғни ГУЛАГтың қарамағына берілген. Осы шешімнің негізінде жезқазған лагері, жезқазғанның құрылысы НКВД-нің Кеңгір құрылыс алаңы деп аталынды. Оның алаңында 7000-нан астам тұтқын алғашқы кезеңде жұмыс істеді. Осы тұтқындар мынандай құрылыс объектілеріне қатысқан екен. Кеңгір су қоймасының бөгені, жылу электр орталығы, ұзындығы 400 километрден аса жарық станциясынан Кеңгірге дейінгі теміржол тармағын, яғни қорабын салуға, соның ішінде басқа да құрылыс объектілеріне пайдаланылған. Енді жұмыс ауқымы кеңейген сайын міндетті түрде тұтқындар саны көбейіп отырған. Мысалы, кеніштерде жалпы айтқанда 3117 адам пайдаланылған, яғни тұтқындар пайдаланылған. Жезқазған марганец кенішіне тартылған теміржол құрылысында 2731 адам тартылған. Жезқазған кенішінде 2100-ге жуық адам тартылған. Басқа да өнеркәсіп объектілеріне 1553, азаматтық құрылыста 1901, Байқоңыр көмір кенін өндіруде 300, ауыл шаруашылық жұмыстарында 338 тұтқын жұмыс істеген екен. Енді ескертетін бір жай, жалпы Ұлы Отан соғысы кезінде Жезқазған ксро-дағы өнеркәсіптің қорғанысқа мыстың жартысынан көбін берген. Оның ішінде 70% марганцты осы Жезқазғанның комбинаты құрылған, 40-шы жылдары құрылған Жезқазған комбинаты берген. Енді мұндай орасан зор еңбекті сізген әрине осы Жезқазған лагерінде отырған тұтқындар еді. Бұларды кәдімгідей жұмысқа жердегі ең бір қызық нәрсесі, бұл мынау жаңа Нұрсахан апайымыз айтқандай, алдымыздағы әріптес айтқандай, еңбек түзеу лагерь емес. Мынау Германияда соғыс жылдарында құрылған концлагерь бар ғой, осы концлагерьге ұқсас сол типте жасалынған лагерь болып есептелінді. Бұл жерде адамдарды аты жөндерімен емес, тек қана өздерінің шифрлік нөмірлерімен реттеп отырды. Сондықтан бұл да бір осы степлактың өзінің бір спецификасы деп ойлаймын, яғни ерекшелігі деп ойлаймын. Енді 1900-де Қарлақтың Кеңгір бөлімшесі негізінде соғыс тұтқындарына арналған 50-ші лагерь құрылды. Кейін 39-шы лагерьге өзгертілді. 45-ші жылдан бастап Кеңгірде тұтқынға түскен неміс жауынгерлерінің алғашқы 8000-ы адамдық легі әкелінді. 47-ші жылы нөмірі 4-ші ерекше лагерь, немесе степлак, немесе өзіміз айтамыз далалық лагерь атауына еленіп, осы далалық лагерь құрылды. 48-ші жылдан бастап бұл Жезқазғандағы Жезқазған степлактың орталығына айналды ресми түрде. Енді оның негізгі бөлімшелері өңірде біраз жерлерінде болды десек артық айтпаймыз. Мысалы, Байқоңырда, Қарсақпайда, Жездіде, Қорғасында, Теректіде, Кеңгірде және Жезқазған қаласының өзінде болды. Енді бұл бөлімшелердің барлығы да осы далалық лагердің бөлімшелері болып есептелінді. Жалпыларына айтқан кезде осы степлактың құрамында 25000-ға жуық адам тұтқында отырды. Енді осы 25000-ға жуық адамның ішінде 10% ғана қылмыскерлерде, кәдімгідей уголовник дейміз ғой, ауыр қылмыс жасаған азаматтарда, ал қалғаны бұлардың, яғни отанына опасыздық жасағандар, соның ішінде отанына опасыздық жасағандар, яғни отанын сатқандар болып табылады екен, яғни саяси тұтқындар. Енді осы саяси тұтқындардың құрамына келетін болсақ, жерде бірнеше ұлттың азаматтары
отырды. Оның ішінде атап айтатын болсақ, немістер, жапон, қытай, венгр, румын, болгар, поляк, украин, белорус, оның ішінде қазаққа отырыпты. Ең бір ерекше айтып өтетін нәрсе, осы степлакты зерттеген біздің өңіріміздің ғалымы Аланиязов Тұрғанбет Қайыпназарұлы, бұл кісі Қарағанды университетінің ғалымдарымен бірге одан бұрын өзде степлакқа арнап бірнеше мақала жазды, монографиялық еңбектер жазды. Енді бұл кісінің мәлім бір қызық деректі айтты. Бұл кісі айтады, осы отырған азаматтардың ішіндегі азаматтардың басым көпшілігі неміс офицерлері, оның ішінде өте сауатты, сол жердегі жалпы еңбектің құжаттық негізін жасап берген деген деректер келтіреді. Енді тұрғындардың тұрмыс жағдайы адам айтқысыз, оның жақсы өзіміз білеміз. Енді осылардың барлығына сәйкес 1954 жылы 16 мамырда бұлақ жүйесін дүрсілдіндірген степлак көтерілісті, немесе кеңгір көтерілісі деп айтамыз, осы кеңгір көтерілісі құрып кетті. Енді осы көтерілістің басуға келген жоғарғы шенді азаматтар осы көтерілістің басталу себебін іздеді. Енді әрине бұл көтерілістің басталу себебі жаңағы аталған жоғарғы еңбектердің барлықтарында бар, мен оны тәптіштеп айтпаймын. Тек қана бір ескеретін нәрсе, бұл жерде қайтыс болған азаматтар, одан кейін жарақаттанған адамдардың саны шамамен 500-600 адамға жетеді екен. Осы деректерді біз пайдалана отырып, мынандай бір қорытынды жасауға болады. Жалпы далалық лагердің тарихы, оның ішінде жалпы осы өңірдегі өндірістің, құрылыстың, одан кейін бар мәдени ескерткіштердің, архитектуралық ескерткіштердің орнатылуының барлығы сол кездегі 50-60 жылдардағы, 40-50-60 жылдардағы өзіміздің өңірде болған саяси лагерге тікелей байланысты. Өйткені біз архитектуралық жалпы тарихты қаланың зерттеген кезде біз осы мәселені ескермейміз. Өйткені мен білетінім, өзіміз Қарағандының да жалпы көп архитектуралық ғимараттарының салынуына да қарлақта отырған азаматтардың үлесі өте көп болғанын біз жақсы білеміз. Оны жаңағы тарихшы азаматтар, азаматшалар да айтып жүр. Сол сияқты Жезқазған өңірінде де осы жалпы негізгі өндіріс объектілерін салуға, кеніш объектілерін салуға осы саяси тұтқындардың өздерінің кәдімгідей үлесі өте жақсы болғандығын айтамыз. Қорытындылай келгенде осы, рахмет назарларыңызға. Ғабдол Жәңгілұлы, сізге мынандай тамаша мағлұмат бердіңіз. Рахмет. Енді ары қарай жалғастырайық. Келесі бізде Раушан Оңқонысқызы Қапарова, Жезқазған тарихи археологиялық музейінің директоры. Осы жаңағы бұл кісілер жаңағы музей қорындағы экспонаттар және лагердің ғимаратында келешектегі болатын жұмыстар туралы өзіңіз әрі қарата жалғастырып айтып кетсеңіз. Қош келдіңіз, сәлематсыз ба? Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті Нұрсахан Ахметқызы, құрметті Сандуғаш Орынбайқызы, Ләззат Қасымқызын да көріп жатырмын. Барлығыңызды осы бүгінгі видеоконференцияда көргеніме өте қуаныштымын. Енді жалпы тарихтан тағылым, өткенге тағзым деп жатамыз. Шынымен де біз өткенімізді білмей өзгеріп жоқ. Мынау біздің халық қаншама осындай оқиғаларды басынан кешірді. Қуғын сүргін кесірінен жазықсыз жапа шекті деп туралы біз енді олардың есімдерін ұлықтап, насихаттап, дәріптеп, музей, архив мамандары, тарихшылар, зерттеушілер барлығы бәріміз осы еңбек етіп жатырмыз. Ал мынау енді біздің осы қазіргі таңда жалпы музей қорында саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған жалпы
сізде позиция бар, және музей қорында 300-ге тарта жәдігер сақтаулы. Осы жәдігерлерге тоқталатын болсам, олар көрмесе өздерінің ұстанған жеке заттары, құжаттары, фотосуреттері, сонымен қатар мынау біздің Степлак лагеріне қатысты көптеген жәдігерлер сақталған музей қорында. Атап айтар болсам, репрессия құрбаны болған денсаулық сақтау саласының үздіктері, алғашқы дәрігерлер, біздің осы өлкеден шыққан Мағрипа Қазбекова, Дәмеш Ермековалардың жеке құжаттары, комплекстары, және өлкеден шыққан алғашқы математик осы Әлімхан Ермековтың ақтоғайлық репрессия құрбаны Бұзау болыстың баласы Қолшықбай Қыбырайдың жеке заттары, Степлак тұтқыны болған Юрий Гронинның, сонымен қатар осы биология ғылымдарының кандидаты, ғалым-агроном Игорь Фортунатовтың жеке заттары, қолжазбалары музей қорында сақталған. Сонымен қатар осы Тайжан Қалмағанбетовтың қара сырнайы ас үй әбзелдері осы ұрпақтар әкеп өткізген музей қорына. Және Степлак тұтқындарының, сол Степлак лагерінде тұрған тұтқындардың жазысқан хаттары сақталған музей қорында, және жеке заттары сақталған. Енді осы мына музей қызметкерлері қазіргі таңда тынымсыз еңбек етіп, осы тынымсыз еңбектерінің арқасында әлі күнге шейін мына Степлак тақырыбына қатысты көптеген жәдігерлер жинақталуда. Мына осы жақында ғана біз жеке коллекционерден 50-ші жылы мынау біздің болжам бойынша мына Лесовая деген поселок болған, сол кезеңде мына саяси тұтқындар Степлак лагерінде тұрған ғимараттарды салған екен. Соның 50-ші жылғы кәдімгі қолмен сызылған түпнұсқа, оригинал сызбасын таптық. Жаңағы ол ғимаратты салған кезеңдердегі мынау оң жақ және сол жақ қасбеті, ішкі бөліктері шеберлікпен жаңа қағазға түсірілген. Бұл ешқай жерде жарияланбаған. Бұны біз жаңадан ғана қолға осы алып отырмыз, бұл сызбаны. Бұны енді болашақта жарық көреді деп ойлаймыз, бұл сызбаны. Енді сонымен қатар сол жерден әлімгешке Степлак лагерінің орнына барып біз экскурсиялар жасаймыз, сол жерге барып зерттеу жұмыстарын жасап жатырмыз. Қазіргі таңда сол кезінде әлімгешке жәдігерлер табылып жатыр. Жақында ғана біз кірпіш таптық, ода жаңағы номер жазылған. Ол номерді мысал үшін жаңағы салып жатқан тұтқындар өздерінің номерлері бар ғой, жаңағы Ғабдолла айтпақшы, әр адам әр тұтқынның өзінің аты жөні емес, номерімен болған деп, сол номер негізі болжам бойынша сол номері жазылған тұтқынның деген сондай негіз бар. Енді мынау Степлак лагерінің айтатын болсақ, өте тарих көп, жаңағы Ғабдол айтты, Нұрсахан Ахметқызы айтып жатыр, Ләззат Қасымқызы айтып кетті Степлак туралы. Енді менің алып қосарым, жалпы қазіргі таңда Степлактың жағдайы қандай? Қазіргі жағдайы мәз емес. Қазір қираған үйінді, ескі ғимараттар, әйелдердің түрмесі, асханалары, ер адамдар түрмесі, әкімшілік ғимараттары міне қазіргі күйде, қазіргі күйі осындай. Енді жалпы біз қазіргі таңда сен қозғалды десек, жүріп жатыр. Мынау ескерткіштерді қорғау мен қарағайтам эскизді жобасы дейінгі картасы жасалынды. Ең алдымен ол мемлекеттік қорғауға алынды. Бір қуаныштысы ол бізде реестр еңбекпен құжаттары жасалынды. Қазіргі таңда да енді мына эскиз картасы жасалу тағы золенька дауыс естілмей кетті ғой деймін. Енді мына техникалық ақауларға байланысты дауыс үзіліп кетті. Естіле ма сіздерге? Естіліп отыр ма? Естіле ма? Олай болатын болса енді қазір қайта сұрақтар қойылар. Раушан Оңысқызына қазір тағы да қосыла жатармыз. Енді кез келген мысалы тарихи оқиғаларды зерттегенде әрине ол архивтік құжаттар. Кез келген ғалым болсын, зерттеушілер болсын, барлығы сол архивтік құжаттарға деректерге сол бойынша жұмыс жасайды.
Ендеше, келесі сөз кезегін Жезқазған қаласының мемлекеттік архивінің директоры Дәметкен Қаржанқызы Орынбасароваға берейік. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ма, құрметті конференцияға қатысушылар. Естілем ба сіздерге? Естілет. Жақсы естілет. Жақсы. Так, енді менің сөйлейтін сөзім орысша болады, оған кешіріңіздер, кешірім сұраймын. Ең алдымен менің айтқым келгені, негізі документы системы МВД, как правило, они хранятся в своих ведомственных специальных архивах системы МВД. Но в нашем государственном архиве, на государственном хранении имеется фонд за номером 498. Это документы партийного комитета политического отдела Степнова, и вот как указано в документах, исправительно-трудового лагеря МВД СССР, которые поступили к нам в ноябре 1991 года после ликвидации партийного архива Джейзганского областного комитета коммунистической партии. В данном фонде у нас имеется 41 опись. В этих описях хранится 657 дел за 49-56 годы. В фонде партийного комитета политотдела Степлага имеются протоколы партконференций, протоколы заседаний партийных комиссий, партийных бюро, партийного актива, партийных собраний, указания и переписка с вышестоящими органами по партийному учету. Партийные статотчеты, приемные и персональные дела. Также в фонде имеются документы комсомольской организации, которые включены в 5 описей. Из имеющихся документов можно отследить, что с самого начала своего функционирования Степлаг испытывал большой кадровый недостаток. Качественный состав офицерских составов Степлага за весь период его функционирования был предельно низким, имела место большая текучесть кадров. Партийная организация Степлага на день проведения первой партийной конференции состояла из 10 лагерных отделов, то есть 9 лаг-отделений и парторганизации управления самого лагеря, в которых всего числилось 316 коммунистов. Также из документа видно, что за время существования Степлага менялось количество лагерных отделений, соответственно, и число партийных организаций. Так, в 50-м году было 10 первичек с числом 347 коммунистов. Так, в 1951 году 9 первичек, составлявших 395 коммунистов. В 52-м году это было 8 первичек. В 53-м году 7 первичек и в 55-м году 6 первичек. Первое, как я уже сказала, в Степлаге было всего 9 лаг-отделений. Первое лаг-отделение, оно располагалось в поселке Жизгазган-Рудник в 1 километре от управления лагеря, в 4 километрах от железнодорожной станции Новорудная, Карагандинской железной дороги. Это лагерное отделение обслуживало два хозяйственных органа, то есть Жизгазганский медный комбинат, занимавшийся добычей и отгрузкой медной руды для Балхарского и Косакпайского медзаводов и добычей бурового угля байконурских месторождений для собственных нужд треста строительного треста «Кадмикстрой» по строительству промышленных предприятий и жилищного фонда. Второе отделение находилось в Спаске, расположено оно было в 700 километрах от управления лагеря, в 45 километрах от железнодорожной станции Караганды. Это отделение является собственностью лагеря по содержанию инвалидного контингента из числа особо опасных государственных преступников и имело в своем составе лагерный пункт сельскохозяйственного направления, полеводства и животноводства. Третье отделение располагалось в поселке Рязган-Кингир, в 25 километрах от управления лагеря, в 2 километрах от станции Жизгазган-Карагандинской железной дороги и обслуживало строительно-монтажный трест «Казмедстрой». Четвертое лаг-отделение находилось в 4 километрах от управления лагеря, в 1 километре от железной дороги станции Новорудная,
Карагандинской железной дороги. Я обслуживала предприятие, опять же, Трестоказмедстрой и деревообделочный завод Джазганского медного комбината. Пятое отделение дислоцировалось в поселке Джаздах, в 45 километрах от управления лагеря, в 8 километрах от железнодорожной станции Джаздей, и обслуживала Джиздинское марганцевое рудоуправление. Шестое отделение было расположено в 35 километрах от управления лагеря, в 8 километрах от железнодорожной станции Джазган Карагандинской железной дороги, являлось собственным сельскохозяйственным подразделением лагеря, которая для своих же нужд выращивала овощи и занималась животноводством. Седьмое лагерь-отделение находилось в Байконуре, в 120 километрах от управления лагеря и в 1 километре от железнодорожной станции Байконур, местной железной дороги узкоколейной ветки, принадлежавшей Джазганскому медному комбинату. Восьмое отделение дислоцировалось в городе Балхаш и находилось в 800 от управления лагеря и в 8 километрах от железнодорожной станции Бертыс-Карагандинской железной дороги. Девятое лагерь-отделение находилось в Экибастузе. Лагерь Степлак считался лагерем строгого особого режима, каторжных, с лимитной численностью контингента на 25 человек. В лагере содержались лица, считавшиеся особо опасными государственными преступниками и осужденные за шпионаж, измену родину, антисоветскую пропаганду и агитацию, и члены антисоветской организации. Численность заключенных Степлага в рассматриваемый период варьировалась от 5713 человек, как это было указано в статотчете в 4 квартал 48 года, до 27855 человек в январе 50 года. На 1 января 56 года в лагере оставалось 7603 человека. После войны в Степлаге особенно много было солдат и офицеров советской армии, освобожденных из немецкого плена и без пересадки отправленных в советский плен. Многие промышленные объекты Джазганского промышленного района были построены узниками Степлага, осваивались месторождения меди. Заключенные Степлага работали на таких производственных объектах, как шахта управления номер 31-32, шахты 42-47, шахты Покров Центральная, шахта строительного управления, шахта Кристалл Запад, рудники Джиздинские, Байконурские угольные копии. С начала 55 года в составе степного лагеря находилось только 5 лагерных отделений, и степной лагерь был перепрофилирован из особого в обычный, а состояние режима и изоляции заключенных стало слабеть и разваливаться в связи с нарастанием кризиса в системе лагерей ГУЛАГа. Но также вот хочу сказать, что в фонде у нас областной прокуратуры, фонда 303, имеются заключения по реабилитации лиц, осужденных тройками и особыми совещаниями, документы по реабилитации, карточки учета по пересмотру уголовных дел в отношении репрессированных и справки о реабилитации. Спасибо за внимание, уважаемые коллеги. Если есть у вас вопросы, я на них отвечу. Осы неге осы қоғын сүрген осы қысырода соншалықты жан түршіліп жағдай да өтті. Бірде бір ел мұндай жағдай болған жоқ. Енді сіз білесіңіз, жалпы кезінде енгіліс айтқан екен, Россия тюрьма народов деп. Ол империя кезінде айтылған дүние болса, кеңес одағы кезінде осы үрлес арғарай жалғасты. Кеңес одағының басшылықтарының негізгі саясатының өзі тек қана бір ақ ұлттың ұлы орыс халқының ғана мүддесін ойлады, соның мүддесіне жұмыс істеді. Қалғандардың барлығын ұлттық мүддесін ойлаған жоқ. Бір таңғаларлық жағдай, қуғын сүргінге ұшырағандар қарапайым халық, содан кейін енді Совет үкіметінің жауы алаш ордашылар, тіпті Совет үкіметіне жұмыс істегендердің өзі большевиктер құтылған, яғни жас большевиктер, ұлт аймақтарындағы большевиктер. Үшіншіден әскери адамдар. Төртіншіден, жай қарапайым ешқандай саясатқа қатысы жоқ. Соған қарасаңыз, яғни бұның барлығы не деген, большевиктік идеяны қабылдамағандардың барлығы
совет үкіметінің жауы болып саналды. Негізгісі бұл Сталиннің ең үлкен сұлымдық саясаты дейді ғой. Ал енді қазір осы 31 мамырды қазір қуғын сүргінде еске алу күні деген дұрыс па? Жоқ, мына бұны азат тұту күні деген дұрыс па? Шынын айтсаңыз, осы шама халықты қырып жою, сонау 16 жылдан басталатын қырғынның кешегі 20 жылдарға дейін келуі, оның 20 жылдардан кейін бұл саяси қудалаудың тоқтамауының себебі, меніңше бұл саясаттың кереметтей бір жалғасы. Екіншіден, оны зерттеуге бізге не береді, осы мәселеге келу керек. Яғни не үшін бір зерттеуіміз керек? Әрине, біз онда енді тоталитарлық жүйені орнатайық деп жатқанымыз жоқ. Неге бұны зерттеу керек? Бұның ең зерттеуі сол заманда өмір сүріп, бүгінгі күні біздің халқымыздың жеткендігін білдіру жас ұрпаққа. Екіншіден, осындай тоталитарлық жүйенің бір адамның басына табынушылық билікті болдырмаудың, сонан кейін, яғни мына экономикада, мәдениет саласындағы яғни кемшіліктерді болдырмау үшін оқыту керек бұны. Әйтпесе өзі совет үкіметі болса жоқ, оның кезіндегі басшылар болса жоқ, бұның сабағы не, бүгінгі тағылымы не? Тағылымы елдің экономикалық дамуын дұрыс жолға қою, яғни ел басында отырған биліктің жаңағы демократиялық система жүйедегі дамуы осы тұрғыдан оқу керек. Және бүгінгі жас ұрпаққа өткен тарихтан тағзым алу керек осы. Енді одан совет үкіметі болса құлағанына 30 жыл, біз әлі де сол совет үкіметінің саясатын жаманда отырған мәселе емес. Басымыздан өткен тарихтың екінші рет қайталанбайтындай, мынау әлемдік жаһандық жағдайда осындай дүниенің енді оралмайтындығын оқыту үшін бұны азат тұту күні деп, немесе еске алу күні деп елбасының жариялауының өзі біз үшін бір үлкен тарихи сабақтастығы бар. Рахмет. Біздің мінекей бүгінгі бұл тақырыпта бір сағаттық емес, көп бірнеше сағат айтылатын тақырып, бұл уақыт жетіп қалды. Сондықтан ендігі біздің борышымыз осы қанқұйлы жылдардың оқиғасын, оның жазықсыз құрбаны болған азаматтардың есімдерін ұмытпау, оларды мәңгі есте сақтау. Енді сіздерді бүгін осы бәріміз бірлесіп кездесіп, ой пікірлерімізді бөлісіп жатырмыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Мына жерде бір нәрсені айтып кету керек сияқты. Жаңа жезқазғандық бауырларымыздың айтып отыр ғой, Степлактың бүгінгі күні жағдайы өте қиын деп. Мен таңғалып отырмын соны естіп. 2004 жылдан бері мәдени мұра бағдарламасы бойынша бұл Степлактың барлығы, яғни қасиетті жерлер немесе бір қадірлейтін жерге айналу керек қой. Ол жерде қаншама адамның қаны төгілді, мейлі жаңа шетелдіктер болсын. Бұл қала осы уақытқа дейін қорғауға алынбай, неге бұл қалпына келтірмегені таңғалдырып отыр. Яғни бұл да біздің осы тек қана науқаншылдық кезіндегі осындай еске алуды қою керек. Бұл тарихтың ең бір қателігі осы. Жыл сайын келесі жылы мамырда тағы да еске алып, осылай айтқанды қол керек. Меніңше бұл жүйелі түрде күнделікті жататын жұмыс болу керек. Жалғыз архивтер кітапхананың жұмысы емес, меніңше осы жерде үлкен басшылардың Степлакты осы уақытқа дейін қалпына келтіріп, оны бір аспан астындағы музей жасауға әлі 2004 жылдан бері қанша жыл өтіп кетті? Жоқ, соны жасайын деп жатыр деп. Жоқ, әлі жатыр. 16 жыл өтіп кетті ма содан бері? Бұл дегенің шындығында да билік басындағылардың ойланатын, оның ішінде Қарағанды облысының мәдениет басқармасының, яғни бұл мәселеге үлкен көңіл аударған жөн шығар. Әлі күнге шейін ол неге қалпына келтірмейді, неге қоршауға алмайды, неге музей жасалмайды. Ол да бір. Екіншіден, жаңағы баяндама жасаған бауырларымызға рахмет. Әрине музейдің ішіндегі экспонаттарды түгелдей көріп отырғанымыз тіпті жақсы болатын еді. Жезқазған музейінде біз Ләззат қасымында екеуміз болғанбыз. Мықты музей. Әсіресе мынау қуғын сүргінге арнаған Голощёкинді білесіздер ме? Голощёкинге арнаған сіздердің бұрыстамаларыңызда біз талай көргенбіз. Сонда керемет қызықты материалдарды бүгінгідей дөңгелек столда көрсеткен дұрыс болар еді. Жақсы информациялар бар сіздің музейлеріңізде. Сондықтан сіздерге мен рахмет айтқым келеді. Енді әрбір қуғын сүргіннің ішінде жеке адамдардың тағдыры тұр. Олай болса тұлғатану ғылыми зерттеу орталығы менен осы музейдің архивтің азаматтарымен, қызметкерлерімен меморандум жасауға біз сіздерді шақырамыз. Бірлесіп
тұлғаның тарихын біз зерттеп, сіздер сол материалдық жағынан артефактылар менен жана құжаттар менен көмектесеңіздер, бірлесіп жұмыс жасайық. Бұны тек мамыр айында ғана емес, жыл бойына жасайтын жұмыс ретінде жоспар құрайық деген ойды айтайын деп едім. Рахмет, Нұрсахан Ахметовна. Барлықтарыңызға да рахмет. Тек қана енді бұндай оқиғалар болмасын, бірақ болған оқиғаны есімізде сақтап, жазықсыз құрбан болған біздің керемет-керемет тұлғаларымызды